Бәріңізге сіздермен Ерко бүгін қазір мына логикалық сұрақтарды қарайтын боламыз, және де менің қасымда сіздермен сәлем, менің атым Әзірке, және де осыдан көретін боламыз. Ойлан тап емес, логикалық сұрақтарды қараймыз. Алайын. Сіздердің назарларыңызға логикалық сұрақтар бейнесін ұсынамын. Номері 1. Алдымен миымызды жаттықтырып алайық. Осы суретке мұқият 20 секунд қараңыз. 20 секундтан кейін мен сіздерге осы сұрақтарға байланысты сұрақтар қоямын. Ал сіз сол сұрақтарға жауап беруіңіз керек. Қаншалықты көп сұраққа жауап берсеңіз, соншалықты есте сақтау қабілетіңіз жақсы деген сөз. Ал енді кеттік. Осы суретке мұқият қарап алыңыз. Дұрыстап қарап ал, не бар екен? Манау. Есік ашық. Бірінші сұрақ. Суретте қанша адам болды? Суретте қанша адам болды деп ойлайсың. Бағана көрдім, санадым ба, санамадым ба? Санамадым. Достар, қарап жүрейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, 6 адам болды. 6 адам болды. Жауабы. Суретте барлығы 6 адам болды. Ал енді келесі сұраққа жауап беріңіз. Суреттегі есіктің түсі қандай болды? Уақыт кетті. Түсі? Есіктің түсі қандай болды? Сап-сары. Сары. Мұна қандай түс? Жасыл. Дұрыс. Түсі жасыл болды. Ал енді мына сұраққа жауап беріңіз. Бұл суретте қанша ер адам, қанша әйел? Так, қанша әйел адам болды? Ал жоқ, қанша? 2. Жоқ. 4. Ал еркектер ше? Еркектер 5. 3. 4. 2. Әйел адам болды. Уақыт кетті. Бұл суретте 4 әйел адам, 2 еркек адам болды. Ал енді мына сұраққа жауап бере аласыз ба? Бұл суретте неше орындық болды? Уақыт кетті. Қанша орындық болды? Орындық саналап қоймыз. Мен білем, қанша екен? 3. Суретте барлығы 3 орындық болды. Ал енді қиын сұраққа жауап беріп көріңіз. Суреттегі сағатта сағат неше болып тұрды? Уақыт кетті. Өтсен өзік. Өзік қаяққа ашпады өзік. Бақ, қанша берсін, мен өзім ойланым. Так, ол кезде. Так, достар, сағат ол кезде. Дұрыстап қарап алайықшы. Дігі. Тоқтаңыздар, мынау кішкентай сағат демек. Сонда қанша болды? Достар, сонда қанша уақыт болды? Ұмыт қалдым. Сағат тілі 8-ден 50-ді көрсетіп тұрды. Егер де сіз осы 5 сұрақтың тіпті біреуіне болсын дұрыс жауап берсеңіз, лүпіл басып кетіңіз. Және де пікір алаңына бұл 5 сұрақтың қаншасына жауап бердіңіз, соны жаза кетіңіз. Ал енді біз келесі сұраққа кеттік. Назик қашып кетті. Молодец. Номері 2. Жаңа жылдан соң барлығы Нұрболдың үйіне жиналды. Және олар жаңа жылдан естегенін айтып жатырды. Екеуі жаңа жылдан естегенін айтты. Енді кезек Нұрболға келді. Нұрбол достарына мақтанып былай айтты: мен 2 апта бойы солтүстік полюсте саяхаттап келдім. Егер де сенбесеңдер, осы суретке қараңдар деп суретті көрсетеді. Бұл суретті көрген оның достары: ей өтірік алдамаш, сен солтүстік полюске барған жоқсың дейді. Ал енді сіздерге сұрақ: неліктен достары солтүстік полюске бармады деп ойлады? Уақыт кетті. Неге ойлады дейді? Қара, суретке дұрыстап қарайық. Өйткені ол өтірік алдап тұр. Жоқ, неге екенін айтсай? Ол өткені өтірік алдап тұр. Қарасай тұр. Жоқ, қарасай не? Мұны яқса суретті оңтүстікке барды ма әлі? Солтүстікке неге бармады деп ойлап тұрсың? Ач. Ойлаш, соны. Көрі салады. Мен 2 Жоқ, болмайды. Мен кеттім.
мах нәзік қыласың осы. Жауабын көре Полиске салу барған деген жоқсың болмайды дейді. ғой. Жауабы: Нұрбол шынымен де солтүстік полюсте болған жоқ. Себебі ол кезде солтүстік полюсте поляр түні орын алды. Поляр түні орын алған кезде 24 сағат түн болып тұрады. Демек ол шынымен де солтүстік полюсте болса, онда бұл сурет қараңғы болатын еді. Сондықтан да Нұрболдың достары оның айтқан сөзіне сенбеді. Номері 3. Қайратты қылмыскерлер іздеп жүрді. Себебі қылмыскерлер қылмыс істеп жатқан кезде Қайрат оны бейнеге түсіріп алған. Ал оны қылмыскерлер көріп қалып Қайратты өлтіргісі келіп жүр. Ал Қайрат болса өз үйіне тығылып қалды. Сондықтан да ол далаға шыққысы келмейді. Бір кезде аяғымен сүрініп қалып өзінің қолын сындырып алады. Қолы қатты ауырғандықтан ол мәжбүрсіз далаға шықты және ауруханаға барады. Ауруханаға барған кезде бір дәрігер келіп айтады: "Мен сенің қолыңды рентгенге түсіріп келдім. Міне, бұл рентгеннің суреті" дейді. Бұны көрген Қайрат: "Ойбай, сен қылмыскерсің" деп қашып кетеді. Ал енді сіздерге сұрақ: неліктен Қайрат дәрігерді қылмыскер деп ойлады? Уақыт кетті. Өйткені ол түсіндім, ол үйіне осындай түр болып барғанда, содан кейін ол қолын кәдімгідей түсіріп алған. Жоқ. Көре салайық. Назик, қара, мен айтып жіберейінші, достар, Назик, тыңдашы мені. Достар, қараңыздар. Мынау, қарасаңыздаршы, мынау қол емес, мынау аяқ қол, қарасаңдаршы. Дұрыстап, аяқ қол бұл, аяғын түсіріп алған ғой бұның. Басқа біреудің аяғын түсіріп алғанда, достар, содан мен сен дәрге келіп, өтірік дәргеді киініп алып, бұл осылай ғой. Қазір көресіздер, достар, менің ойымша солай деп ойлаймын, өйткені мына қол, аяқ қол. Қазір көреміз, аяқ емес пе көреміз. Онда неге? Жауабы: егер де сіз рентгендегі суретке қарайтын болсақ, онда біз аяқтың суретін байқаймыз. Ал дәрігер бұл қолың суреті деген болатын. Егер де бұл нағыз дәрігер болатын болса, бұл аяқтың суреті екенін байқайтын еді. Демек бұл нағыз дәрігер емес, бұл қылмыскер. Сондықтан да Қайрат қашып кетті. Номері 4. Алихан жұмыс жасап жатып, есінен талып қалады. Есінен 10 минуттан кейін оянған кезде оның есінде түк қалмайды. Ол барлығын есінен жоғалтып алады. Сондықтан да Алиханның жұмыстағы достары оны ауруханаға алып барады. Бір кезде ауруханаға екі әйел кіріп айтады: "Мен сенің әйелімін." Ал екіншісі: "Ей, жоқ, мен ғой әйелім" дейді. Ал енді сіздерге сұрақ: осы екі әйелдің қайсысы оның әйелі? Уақыт кетті. Мынау. Неге олай деп ойлайсың? Өткен мынау. Не істеп тұрғыш аларге болар. Осындан. Мен мынаны танымаймын. Осындан деп. Жауабы: егер де сіз осы бейнеге дұрыстап тұрып қарайтын болсаңыз, онда бұл сұрақтың жауабын оңай табасыз. Алиханның жұмыс орнында оның әйелі екеуі түскен сурет бар. Демек сары шашты қыз оның әйелі, ал екінші әйел оның әйелі емес. Номері 5. Екі адамды пойыз жолдың үстіне байлап қояды. Бір кезде екі пойыз тура сол екі жолмен жүріп келе жатады. Екеуінің де жылдамдығы өте қатты жылдам. Бірінші әйел көмек деп көмек шақырады, ал екінші әйел: "Мен қорықпаймын, маған бәрібір" деп тұрады. Ал енді сіздерге сұрақ: осы екі әйелдің қайсысы тірі қалады? Уақыт кетті. Достар, Мынау. мақұл, онда көрейік. Жауабы: бұл сұрақта ешқайсысы тірі қалмайды. Яғни екі әйелдің екеуі де өліп қалады. Себебі мен сіздерге пойыз өте қатты жылдамдықпен келе жатыр дегенім. Демек екеуі де өледі. Дұрыс жауаптар қойған. Ал енді осымен бүгінгі бейне. Мақұл, онда достар, келесі нені қара берейік. Мен намаппен көрім келді. Назик, болмайды. Қазір оғашын бір логикалық сұраққа қойық, оғашын видеоны тоқтатам тұрам.
Так, достар, сіздермен қазір бастаймыз. Мына екіншісін бастаймыз. Сәлем достар, мына смайликтардың ішінен қате смайликтарды табыңыз. Және бір маңызды шарт бар. Видеоны тоқтатпай тауып көріңіз. Және қанша сатыға дейін жеткеніңізді комментарияға жазуға ұмытпаңыз. Осы жерде артық суретті табайық. Қараса, менің астында қараса шапканда несі жоқ қой. Және де сәбіз жоқ қой. Сразу мен де байқадым. Достар, мен таптым оны. Так, көрсетейік сіздерге. Міне. Айттым ғой бірінші, мен таптым. Екеуміз де таптым. Сразу байқадым ғой. Достар, бұл жақта қазір. Мен екеуміз де қазір бірден бір. Достар, енді сіздер жақсы екенсіздер. Негізінде лайк басып кетіңіздер видеоға. Баспазарыздар, біз енді түсірмейміз видео. Тоқта. Мынауға мен келесі мынаны салып қойдым ғой. Айттым ғой. Мына аяқта артық. Назик, мен бірінші байқадым. Мен! Мақым, сен байқадым, сен байқадым. Мен сразу көрейін. Айттым. Мен байқадым. Мен бұл пандадан қорқынышты десе. Чипсимен. Мен сразу тауып алдым. Айттым ғой достар, міне. Торттың. Кішірақ. Достар, изи. Сразу байқап қойдым. Әзірше менде 5 ұпай, Назикта 2 ұпай. Достар. Так, қарап қойып. Назикта бірінші тапты, Назик. Достар, Назикта тауып алып бірінші, ода 3 ұпай. Менде 5 ұпай, менде 6 ұпай. Әзірше. Мақұл, мен видеоны аяқтайын. Сау саламат болыңыздар. Түшке бол достар.